Италияның солтүстік батысындағы Генуа қаласында ақ жауын толастамай су тасқыны жүріп жатыр. Бір адам қаза тапты. Ақпарат агенттіктерінің хабарлауынша шаһарда бірнеше аудан жарықсыз қалған. Имараттардың жертөлелері мен астыңғы қабаттарын су басты. Жергілікті билік өкілдері тас жолдарды жауып, жүргізушілерден жолға шықпауды сұрап отыр. Құтқарушылар бірнеше ауданның тұрғындарын эвакуациялады. Шаһардағы барлық базарлар мен білім беру орындары да уақытша жабылды. Мамандардың айтуынша тағы су тасқынының жүру қаупі бар. Жалпы Италияда су жыл сайын тасиды. Былтыр Сардинияда табиғи апаттан 18 адам көз жұмған.